Шахандану көшіне ілесіп, әлем елдерімен етене қарым қатынас жасауда латын әліпбиін атқарар рөл зор. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің оқытушысы Гүлзат Садырова жаңа әліпбиге көшу аса қиындық туғызбайды дейді. Тек оған көшу кезінде тілдің емле ережесі дұрысталып, табиғи заңдылықтары сақталуы тиіс. Бүгінде оқу ордасының филолог оқытушылары студенттерге латын әліпбиі туралы жан-жақты ақпар беріп, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Әрі қарай қазақтың дыбыстық әуезіне, буын үндестігіне, жаңағы дыбыстардың өзара ықпалдасуын таңбалауына кәдеге жарайтындай қылып емле ережесін түзу мәселесі тұр. Бұған арнайы жұмыс тобы құрылып жатыр. Енді осы әрбір негізінен фонетика саласымен айналысқан мамандардың көп тартылуы осы емле ережелерінің дұрыс қабылдануына мүмкіндік береді ғой деп ойлаймыз. Ең бірінші негізі әліпбиге, жаңа әліпбиге көшкен кезде бұл тәуелсіздіктің тағы бір мәрте бекітілуіне, тұғырының берік болуына жасалған қадам деп есептейміз. Және барлық баспасөз құралдарында да неліктен көшетіндігіміз халыққа түгел түсіндірілді және елдің бәрі қолдап отыр.